елордада зағипа иманғазының концерті өтті бабалар салған сара жол атты ән кеші қазақстан республикасы тәуелсіздігінің оты жылдығына арналды танымал әнші қорқтата мемлекеттік университетінің түлегі сондай ақ текті сөздің төресі республикалық термешілер байқауының үздік мақамса жеңімпазы белгілі термеше бүгінде наз мемлекеттік би театрының әншісі бұл қалған сарынақ сарпыншақ дүниеларды халыққа насихаттау мақсатында концерт беріп отырған жайым бар себебі қазір рухани шыңдалу әр қазақтың ең бірінші орындағы маңызды дүниелерінің бірі болып тұр зағипа иманғазы тек қазақстанда ғана емес түркі тілдес мемлекеттер арасында да кең танымалдылыққа ие репертуарында халық әндері мен жыр термелерден бөлек қазақ ақындарының сөздеріне жазылған өзінің авторлық әндері де жетерлік сондай ақ өнер иесі кеш барысында түрік өзбек қырғыз татар әзірбайжан халықтарының да бірнеше әндерін шырқады бойында үш мектеп бар біреуі нартай ақын мектебі шиелі өңірінде екінші ә, қармақшыда жиенбай жырау мектебі ал арал өңірінде нұртуған ақын мектебі Негізімен нұртуған ақын мектебінен дәріс алғанмын нұртуған кенжеқұлұлының термелері орындалады Онан кейін беұзақ берген ағамыздың ә, арал туралы толға орындалады көп шығармалар орындаладышәді шәді жәңгірұлының да орындайтын боламын кеш бағдарламасына наз мемлекеттік би ансамблі де қатысты ғасырдан астам тарихы бар максим Горки атындағы орыс драма театры ресейлік режиссермен бірлесіп спектакль қоймақ арнайы шақыртумен келген маман дайындық жұмыстарын бастап кетті бірлескен еңбектің нәтижесін көрермендер ақпан айының ортасында тамашалай алады сонымен қатар келер жылы өнер ұжымының бай репертуары тағыда бір қатартың тың туындылармен қызықты премьералармен толығады бұл туралы театрдың бас режиссері бекболат парманов айтып берді театрдың репертуарлық саясатына сәйкес біз жыл сайын заманауи қазақ драматургиясын немесе қазақ классикасын сахналаймыз әрине келер жылда келе сақнамызда сахнамызда қазақ классикасының асқақ туындыларының бірін қоямыз деп жоспарлап отырмыз кішкентай көрермендерімізді де ұмытпаймыз балаларға арналған ертегілер болады театрдың тағы бір жақсы жаңалығы бар 2018 жылдан бері созылып келе жатқан жөндеу жұмыстары қайта басталды өнер ұжымының қуанышында шек жоқ Үйткені қазіргі уақытта театрдың әкімшілік бөлігіндегі кішкентай залғана жұмыс істеп тұр оның өзі 2019 жылдың соңында ашылған және тек алпыс адамға шақталған ал карантиндік шектеулерге байланысты отыз адамды ғана қабылдай алады театрымызда қайта жөндеу жұмыстары басталды шамамен бір екі жылдың ішінде негізгі залымызға көшіп басқа өнер ұжымдары секілді үлкен сахнада спектакльдерімізді қоя аламыз өте әдемі болып шығат деген ойдамын көрермендеріміз де біздің негізгі сахнаны сағынған болар ендігі қойылымдарымызды сол үлкен залға арнайы дайындайтын боламыз еліміздегі және әлемдегі эпидемиологиялық ахуалға байланысты театр екі жыл бойы үзілістермен жұмыс істеді ал карантиндік шектеулер ақырындап жеңілдетіле бастаған кезде труппа толықтай жұмысқа кірісу мүмкіндігіне ие болды осылайша екі жылдың ішінде театр артистері алғаш рет гастрольдік сапармен қарағанды қаласына барып қайтты сонымен қатар театр артистері көкшетау қаласында өткен театр көкшеу халықаралық театр фестиваліне қатысып үлгерді ал жыл соңында максим горький атындағы театр артистері мәскеуде болып золотой витизь форум фестиваліне қатысты қалібек қуанышбаев атындағы қазақ музыкалық драма театрының шағын музейі ашылды онда жүзден астам құнды жәдігер сақтаулы Қазір таңда біз енді театрда қаншама біздің театрдың корифейлері меторлары жұмыс жасады жақын омаров ағамыз бар қалібек атамыздың көптеген тың дүниелері бар содан кейінді мына театр қадыр жетісбаев ағаларымыздың осы театрдың армандаған күнінде үлкен ғимаратқа жете алмай кеткен қаншама актерларымыз бар сол кісілердің заттарының бәрі сол жерден табылады деген ойдамыз көрермендер қойылымның алдында немесе үзіліс кезінде музей экспозициясымен таныса алады естеріңізге сала кетейік театр репертуары әлемдік және қазақ әдебиетінің шоқтығы биік туындылары бойынша сахналанып келе жатқан заманауи және классикалық қойылымдарға бай спектакльдер күн сайын қазақ тілінде өтеді бағдарлама соңында жақын күндері өтетін іс шаралардың афишасын ұсынамыз 25 бесінші желтоқсан күні жамбыл атындағы филармонияда рождестволық концерт өтеді ермашов атындағы театрда 25 бесінші желтоқсан күні боинг боинг комедиясын тамашалауға болады ал 26 алтыншы желтоқсан күні тахауи ақтанов атындағы театр труппасы герастратты омытту спектаклін сақналайды.